Өңірлердегі өзге жаңалықтармен жалғастырсақ, Орал қаласы Астанадан кейін елімізде екінші болып ақылды қала жобасын іске асыруға кірісті. Мақсаты шаһар халқының қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, өмір сүру сапасын арттыру. Қазір тың жоба аясында оқу орындары мен балабақшаларға бақылау құралдары орнатылып жатыр. Болашақта мұндай бейне құрылғылар қаладағы көпқабатты үйлердің барлығына қойылмақ. Жыл соңына дейін қаладағы 200-ге жуық үйдің есік алды мен кіреберістеріне 1200 жазба құралын қондыру көзделіп отыр. Бұл камералардың көмегімен тұрғындар өз компьютерін немесе ұялы телефонынан төңіректі бақылай алады. Ал бейне жазба бір аптаға дейін сақталады. Порядка жақсы, ұрлық, анау болмайды, тазалыққа жақсы деген сияқты. Мынау есік алдында тұрған машиналардың аккумуляторларын ұрлап кетіп жатыр, дөңгелектерін ұрлап кетіп жатыр. Сондай нәрсеге өте қажет нәрсе, жақсы бастама, халық қолдайды. Жобаның басты мақсаттарының бірі, мысалы, жаңағыдай әр тұрғын, мысалы, өзінің жаңағы үйдің алдында тұрған тұрақтағы, мысалы, өзінің көлігін, мысалы, бақылай алады. Және де есік алдындағы абаттандыру жаңағы үйдің жағдайы. Санитарлық жағдайын аула ішілік тазалықты қадағалай алады. Бұлтты бейнебақылау жүйесіне қосылу тегін. Құрылғыны орнатқан тұрғындар тек ай сайынғы абоненттік төлемді ғана төлеп тұрады. Жаңа жобаның қала тазалығына қосар үлесі де аз болмайды. Бейнебақылау камераларының мүмкіндігі мол дейді мамандар. Біріншіден вандалдық әрекеттерге төтеп беруге қауқарлы. Сонымен қатар тәуліктің қараңғы мезгілінде немесе дәлізде жарық сөніп қалған жағдайда да инфрақызыл сәуленің көмегімен төңіректе не болып жатқанын онлайн көре алады. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Руслан Ғазизов, Қанат Махмутов, Орал, хабар 24.